Ассаламу алейкум, әзіздер. Біздер рахимаға салынып отырған жайға келдік. Бүгін жұмыстан кеш шыққанымыз себепті кеш келдік проектке. Бірақ рахимағамызбен телефон арқылы сөйлескен уақытта басым бастырылды дегеннен кейін мен үйде отыра алмадым. Қуанышымды сіздермен бөлісу мақсатында осы жерге келдім. Рахмет. Бүгін көшенің бе, ауылдың бе, Сабыр ағамыз келіпті. Кеше видеода бір ауыз айтып едім, Сабыр аға келіңіз. Сіздің көмегіңіз керек болып тұрды, сіз болмаған жұмыс өнбей қалды дегеннен кейін Сабыр ағамыз келіпті бүгін күнде. Бір күннің ішінде басы бастырылып, қадалар шығарылып, ағашлар шығарылып, енді сыбауға түсуге таярланып тұрыпты. Кеше бір күн көмекке келген Жұмамұрат ұстамыз, Жұмамұрат ағамыз бүгінде көмекке келіп, өз жәрдемін беріпті. Санжар деген інімізді келіп, осы жерде өз жәрдемдерін беріпті. Ендігі жағында ертең Құда қалесе жауын шашынға қамай, басына лайланы шығарбасақ, қалған жағында әмесі жақсы жаққа өзгеріп, тек қана бау жұмысларына таярланып тұрар еді. Сіз әзірлердің ілтімас, жақсылық қол, әркімнің, әр бір инсанның қолынан келеді, сондықтан сіздерді осындай мәуліт айында қауіптен босқана осы жерге келіп, бір шерек алай болса да жәрдем берсеңіздер, сіздерді осындай сауаптан бос қалмаған болар едіңіз. Және бір мәрте осы видеода Сабыр ағамызға айтып өтпесем болмайды, себебі Сабыр ағам келмесе жұмыс өнбейді. Сабыр аға ілтімас, сол ауылдың, Айбектің, Абгон ауылдың жігітлерінің басын біріктіріп, және бір мәрте осы жерге көмекке келсеңіздер, басы бастырылып, лайы шығарылып, басы бастырылып қалар еді. Енді қалған жағында сіздерден тек қана видеоны кеңірек тарқатып, пластик карталарға ітібарсыз қалдырмауды, себебі қазіргі күнде виза карталарымызға, Сбербанк карталарымызға аз болса да пұл түсіп жатыр, бірақ Узкарт карталарымызда елі әрекет болып тұрған жоқ. Сіз әзіздердің көмегіңізді осы қыс суық басланбай тұрып, жайды бітіріп, ішін тойлар қылсақ, сол үй иелерінің қуанышы басы аспанға жетер еді. Енді қалған жағында әзір Рахимаға менен, Жұлдыз апа менен тәубетімізді дауым етеміз. Олардың қуанышы қандай? Осы уақытқа дейін мен олардан интервью алған жоқ едім, себебі кешке келгендіктен уақытым болмай қалатын еді. Енді бүгін сәл пәл арқайман, қуанып отырмын, себебі өздеріміздің жайсағанда білетін едік, пұлым болса да осындай тез бітіре алмайтын едік. Себебі қазір екі апта болған шығар, екі апта, үш аптаға қарап жатыр. Қазір бесінші күн болса, құдай қаласа жиырма күн жұмыс бастадық. Үш аптаға қарай, үш аптаның ішінде төрт күнді жайдың көтеру, басын бастыру менің қолымнан келе бермейді. Сондықтан енді қазір Рахима ағамен сөйлесеміз. Ассаламу алейкум, Рахима аға. Жұлдыз апа, ассаламу алейкум. Жағдайыңыз оң болсын. Күтіп пе едіңіз осындай дәрежеге жететінін? Жүрек кейіпиятыңыз қалай? Иә, оны әуелі күтпедік. Мұндай болып бір заманда күтеді оның. Сіздерге әуелі Құда рахмет, мына халқымызға да рахмет, Сабыр ағамызға. Әйтеуір мына шарабан інімізге де рахмет, мына келінімізге келіп басшылық етіп, соны Құда қаласа бұл жерге әкелді. Сол минаттармыз, Құдаға шүкір, бұл рахым жайлы қылды, рахмет. Өткен уақытымда айтар едіңіз, осы каналдағы видеолар қалдырмай көріп барамын. Енді соларды айтып берсеңіз. Жұлдыз апа, айта беріңіз. Айта бер. Күтпеп едім бұндай болатын. Бірақ айтып едіңіз видеоларды уақытта сіздерге де келер ме екен? Жәрдем бергендерге мың рахмет. Бізге берген мыңды берген әмеге. Рахмет әмеге. Құдайға шүкір міне келді. Алладан сұрап едім, Құдайға шүкір келдім міне әме деп. Үйлермен бітіп жатыр, Құдайға шүкір. Ал Жұлдыз апа, жылама, бәрі өтіп кетеді, бәрі жақсы болады, әмесі елі түсі болып, әмесі артта қалады.
Жұлдыз апамыз қуанғаннан көз жасын жасырып тұра алмады. Тақылысы әуелі Құдасы Құдайдан сұрадық. Біздеріңім жайымыз бір үлкейіп, бір үлкен жай болса, ішінде бір қолайды жағдайлары жақсы болса деп Құдадан сұрадық. Орақым Құдаға шүкір болды. Мына әуелі Құда мына халыққа, елге, ағайын туғанға, мына хамилерге жәрдем етіп отырған бәрі нелерге рахмет айтамыз, міннеттарымыз. Қолдан келген көмегін бәрі беріп отыр Құдайға шүкір. Орақым жайлы болдық мінекей. Аллаға мың қатары шүкір. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи мен ва ахватул мутахин. Вассалату аля расул Мухаммад ва алейхи ажмаин. Алла тағала мына хайыр ихсанларын, ниетлерін мына һәммәгә хайыр ел халыкка рахмәт, шулардан миннәтдармыз. Алла тағала әйткән исләрен кабул иткән Худаим, бергән ихсанларым кабул булгай, һәммәгә кушкат бергә, безне мин бергә хәүп хатердән, бала хатердән аман дип әйтләргә дәва хассыга шифа бергә, фибәрзәткә бәрзәт бергә. Аллаһтан һәмешә жоллар ачык булгай. Аллаһу акбар. Сіз әзіз инсанлардан суық түспей кетіп, со, ағамыз бен апамызды тезірек жайына кіргізуді сұрап қаламан, өзіңіз көріп тұрғаныңызды жайымыз. Тіпті енді қалған жағында айна жағынан, қапы жағынан, потолок жағынан, пол жағынан жәрдем беретін инсанлар болатын болса, хак жағынан, немесе осыларға қауындерлік етемен дейтін болсаңыздар, пластик карталарымызды қалдырып кетеміз. Оларға бипақ болмай сіздің үміттемін. Яғни егер адресін толымай тұрған инсанлар болатын болса, Қожайлы районы көне автогазда Ақымбаба сенікі деп аталады. Сол жерде оптика бар. Оптикада Отамрат әкеміз бар. Соған хабарлассаңыз, соған беріп кетсеңіздер, өздері осы жерге әкеліп береді. Өз иелеріне тапсырады. Енді қалған жағына сіздердің тек қана сіздерді қолдап тұруыңызды сұрап қаламын. Сол суық түспей кетіп, сол апамызды, ағамызды тезірек жайына кіргізіп, ішінде тойлар болуын. Әмде сіз әзіздер тойлардан мейман болуыңызды күтіп қаламыз. Келесі видеоларда көріскенше, хош сау, саламат болыңыз.